Иман деген Алла табарака уа тағаланың шариксіз, ғайыпсіз бірлігіне, барлығына уа әрнеге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам арқылы жіберген жарлығына, білдіргеніне мойынсұнып инанмақ. Енді бұл иман дерлік инануға екі түрлі нәрсе керек. Әуел не нәрсеге иман келтірсе, соның хақтығына ақылы бірлән дәлел жүргізерлік болып, дәлел испат қыларға жараса, оны яқини иман десек керек. Екінші, кітаптан оқу бірлән, яки молдалардан есту бірлән иман келтіріп, сол иман келтірген нәрсесіне соншалық беріктік керек екен. Біреу өлтіремін деп қорқытса да, мың кісі мың түрлі іс көрсетсе де, соған айнып, көңілі қозғамастай беріп оларға керек. Ол иманды иман тәклиді дейміз. Енді мұндай иман сақтауға қорықпас жүрек, аймас көңіл, босан бас қолым керек екен. Яқини иманы бар деуге ғылымы жоқ, тәклиді иманы бар деуге беріктігі жоқ. Я алданғанға, я азғырғанға, я бір пайдаланғанға қара, ақты қара деп, я қараны ақ деп, я өтірікті шын деп ант ететұғын кісіні не дейміз? Құдай тағала өзі сақтасын. Қылыш арасында серт жоқ жалған мақалды қуат көрген пенденің жүзі құрсын.